Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Эфирде таңға сайдары. Біз бүгін Елена ханыммен атақты итальяндық десерт, панакота және асқабақтан дәмді шырын әзірлейміз. Для панакоты нам понадобится минимальное количество. Панакоттаны жасау үшін бізге көп нәрсе қажет емес. Бар болғаны клей, сүт, қант, желатин және таңқурай езбесі керек. Ал шырынды дайындау үшін тастарханда асқаба, қалма, қант, су, лимон болуға тиіс. Ең алдымен желатинді суда ертеміз. Ол уақытта асқабаққа су құйып пісіріп алайық. Үстінен алма, лимон салып және аздап қант себеміз. Біз панакоттаны жасайым дегенше бұл да дайын болады. Клейді табаға құйып, үстінен сүт пен қант қосамыз. градус отта 2-3 минут тұрса жеткілікті. Тағамның дәмді болуы аспаздың көңіл күйіне байланысты дейді. Елена, айтыңызшы, сіз ас әзірлегенде неден шабыттанасыз? Дұрыс айтасыз. Шынымды айтсам, асханада барынша күліп жүруге тырысам. Кейде өзіме ұнайтын әуенді қосып қойып жұмыс істеген ұнайды. Ал үйде жиі әзірлейсіз бе? Жоқ, көбіне жұмыста болғандықтан үйде күйеуім дайындайды. Жолдасыңыз да тағамды жақсы пісіре ме? Иә, өте дәмді жасайды. Менен асып түспесе кем емес. Міне, енді осын алып, үстіне желатин қосып, жақсылап араластырамыз. Содан соң кішкентай ыдысқа құйып, суыған күтеміз. Міне, біз клейді 2 сағат тоңазытқышқа қойып, осылай қатырып алдық. Қазір үстіне таңқурай езбесін құямыз. Біздің шырынымыз әзір. Енді лимонды алып тастап, блендермен араластыруға жет. Панакота десертіміз және шырынымыз дайын болды. Қазір дәмін көреміз. Өте дәмді және нәзік балмұздақтың дәміне ұқсайды. Елена ханым, сізге осындай тағамның жасалу тәсілін көрсеткеніңізге көптен көп рахмет. Қымбатты көрермен, тағамыңыздан дәм өміріңізден мәңгі кетпесін. Аман сау болыңыздар.